АҚШ-тың федералдық резерв жүйесін тарихта тұңғыш рет әйел басқаруы мүмкін. Рейтер агенттігінің хабарлауынша Джанет Йелленді бұл лауазымға президент Барак Обама бүгін тағайындайды. Содан кейін кандидатураны Конгресс дауысқа салу керек. 67 жастағы елі Нью-Йоркте дүниеге келген. Гарвард университеті мен Лондон экономика мектебінде сабақ берген. Ал резервтің қазіргі басшысы Бен Бернанкенің өкілеттілігі қаңтарда аяқталады. Айта кетсек, 1913 жылы құрылған федералдық резерв жүйесі Құрама Штаттарда орталық банк қызметін атқарады.